Оксид Collection дүкенінің демеушілігімен. Мә, арқарды қара. Кәне, кәне, арқардың етін бірінші рет жейін деп тұрмын. Мен де. Сірне жасайтын болдық қой. Жоқ, арқардың етін қуырдақ жақсы болады дейді. Терісін өзім сыпырып алайын. Киетін тоным жоқ еді. Мүйізін өзім қағып алам. Үйімнің маңдайшасын іліп қоямын. Әй, жарты етіне қонақ шақырып жіберсек қайтеді? Болады, болады. Бәріне көрсетейік арқар атып алғанымызды. Ой, қашып кетті. Әй, атпадың ба енді? Әрісіңді Алла бұйыртса деп жоспарла. Бұйыртса деу керек еді. Өй, айтпадың ба енді?